Армардақта ғайын ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Елді есеңгіреткен қаңтар трагедиясына жыл толды. Бұл қайғылы жағдайға қатысты тергеу ісі әлі толық аяқталған жоқ. Бас прокурор тергеудің 80%-ға жуығы аяқталды дейді. Жалпы қасіретті қаңтар бойынша 5300 қылмыстық іс қозғалды. Тыйым салынған экстремистік топтардың 25 мүшесі ұсталды. Ұйымдасқан қылмыстық топтың 42 мүшесі қамауға алынды. Алайда Берік Асылов қасіретті қаңтардың басында Кәрім Мәсімовтен басқа қандай лауазымды тұлғалар тұрды деген депутаттардың да журналистердің де сауалына нақты жауап айтпады. Бұл тергеу құпиясы деп құтылды прокурор. Мәжілісте қаралы қаңтарға қатысты өткен парламенттік тыңдауға Ішкі істер министрлігі қаңтар оқиғалары кезінде зақымданған қару-жарақтарды табылған қаруларды әкеліп көрме өткізді. Еске сала кетейік, өткен жылдың соңында парламенттегі жаңа Қазақстан депутаттық тобы бас прокурор бастаған құзырлы органдар қаңтар оқиғасы бойынша мәжіліске келіп есеп берсін деген талап қойған еді. Бір жыл бұрын қазақстандықтар қара жамылып қаңтар трагедиясының куәгері болған еді. 238 адам осы трагедияда қайтыс болды. Яғни бұлардың арасында қаңғыған оқ тиіп қаза болғандар да болуы әбден мүмкін. Парламентке ұйымдастырушылар қаңтар оқиғасында Алматыда қақтығыста болған 27 жасар полицей Дұрболсын Алмасовтың анасын шақырған екен. Полицияға жұмысқа кіргеніне 8 ай ғана болған жас азамат осы трагедияның құрбаны болды. Атыс болып, со жақтан қайтыс, со жақта қайтыс болып деген хабар келді. 7 күн. Ол полицияда жұмыс істеді? 8 ай полицияда жұмыс істеген. Өзі кішкентайынан полицияда жұмыс істеймін деген арманы болған, сол полицияда жұмыс істеген. Жалпы тергеу барысында оның қайтыс болған жайында ақпарат? Жоқ, әлі біз заявление бердік, арыз бердік, бірақ енді әлі бүгінге дейін әлі ешқандай ештеңе болған жоқ. Енді жазалыларды мен бір Аллаға салып қойдым. Бір Алла бар төбемде қарап тұрған, бір Алла жазаларын беретін шығар. Алайда парламенттік тыңдауымға қаңтар қақтығысында бейбіт шеруге шығып қайтыс болғандардың туғандары шақырылмапты. Бұл сұраққа жауап та жоқ. Парламент дәлізінде қаралы қаңтарда қарулы күштердің зақымдаған қару-жарақтары жабдықтары әкелініп көрме ұйымдастырылды. Сондай қаңтар оқиғасынан соң табылған қару-жарақтар да қойылыпты. Әр өңірде орын алған қаңтар оқиғалары бойынша фильм көрсетілді. Ішкі істер министрлігінің өкілдері әскерилер мен полицейлердің жаппай тәртіпсіздікке шыққандар тарапынан жапа көргенін тәптіштеп түсіндіріп беріп жатты. Осы шерулер барысында ұсталып, құқық қорғау қызметкерлерінің қолынан аяусыз азапталған күнәсіз жандарға қатысты 329 факті тіркелді. Алайда бұл көрмеде азаптаулардың басты құралы болған өтікті көре алмадық. Енді ол өтік, енді қазір сот қаралып жатыр. Ол веждок дейміз, ол сотта оны ешкім жасырып жатқан жоқ. Ол өтік. Біз оны жағымсыз әрекет деп өзіміз оған баға бердік, ондай нелерге. Ондай болдырмау үшін жаңағы бүкіл жаңағы айтып отырмын ғой, амалдар жасалып жатырмыз. Бүкіл әрбір тергеу жүргізетін коридорына шейін мынау туалетіне шыққан бүкіл бейне бақылау орнатылды. Бас прокурор Берік Асылов қаңтар оқиғасын ұйымдастырғандардың басында Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы төрағасы Кәрім Мәсімов тұр дейді. Қазір Кәрім Мәсімов пен оның орынбасарларына қатысты мемлекетке опасыздық жасалды деген күдікпен қылмыстық іс қозғалғанын білесіздер. 5 қаңтарда жеке құрамға ғимараттан кетуге дайын болу қажеттігі туралы комитет басшылығынан нұсқау болған. Мәсімовтің тапсырмасы бойынша Алматы қаласы мен Қызылорда облысының Ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің жеке құрамы жұмыс орнын тастап кеткен. Алматы мен Жамбыл облысының полиция департаменттері де өз ғимараттарын тастап кете берген. Бас прокурор қаңтар оқиғасын ұйымдастырған 18 адам анықталды дей тұра, Мәсімовтен басқасының атын атап түсін түстеуден бас тартты. Ал Кәрім Мәсімовтің артында кім тұрғаны белгісіз дейді ол. Сейчас идет непосредственно на оперативно-следственном мероприятии, в том числе расследуется и уголовное дело. Бұл істер өте құпия режимде тергеліп жатыр. Сондықтан нақты осы сұрақтарды осы істі тергеп жатқан Ұлттық қауіпсіздік комитетіне жолдар едім. Біз тәртіпсіздіктерді ұйымдастыру бойынша 18 адамға қатысты іс қозғадық. Көптеген іс кетті. Егер нақты фамилиялар қажет болса, қосымша көтере аламыз. Мәсімов осы істің басында тұрды деп айтуға болады. Бас прокурор мемлекеттік төңкеріс жасау әрекеті 2021 жылы жоспарланғанын айтады. Оны қылмыстық топ діни экстремистер Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысының мүшелері ұйымдастырған дейді ол. Дики Арман, яғни Жұмагелдиевтің діни экстремистер Нұрпейісов пен Тілеужановтың рөлі ерекше болғанын айтады.
Ал бурунгу Коргоныс министри Мурат Бектанов каңтар окуясы кезинде заңсыз буйрук бергени маалым болду. Экс-президенттин немеренеси Самат Абиш кандай да бир кылмыштык ишке тартылды ма деген суроолор да коюлду. Себеби Абиш сол кезде Улуттук Коопсуздук комитети төрагасынын орун басары болгонду. Бас прокурор Самат Абишти тек куагер ретинде жооп алууга гана чакырдык деп кутулду. Ал депутаттар бурунгу президенттин касында жүрүп айып алгандар элге урлаган кайтарсын деп ашууланды. Себеби халык бул чыйрууга кедейчиликтен кыйналып чыкты дейди. Төңкөрүштө отту көсөүчүлөр айтылды. Ал көсөмү ким? Акыйкат толук айтылмаса эл сеними жоголады. Ал мамлекетти сактоо үчүн эң биринчи бийликке эң кереги элдин сеними. Биз мактанып айтатын элдин байлыгы кайда сонда? Экс-президент өз мойундагандай кез келген колунан сүйрөп соттоого болотун заңсыз байыгандардан калк казынасын калкка кайтаруу кажет. Сондуктан ол сотпен далилденип, ол адам кылмышкер болатын болса, немесе сондай мамлекеттин байлыгын тонаган болатын болса, ол кылмышпен далилденип гана кайтарылуу керек деп мен өзүм эсептейм. Бас прокурордун маалыметинше каңтар окуясы кезинде урланган 2000га жуук каруу али табылган жок. 3000га жуук автомат, тапанча, винтовка жана 10000ден астам октор урланган. Ягъни жогоруда аталган башчылардын кесиринен эң кауптуу атыш каруу бүлүкчүлөрдүн колуна түштү дейди Берг Асылов. Сонымен катар бас прокурор террористтик акты жасаган адамдардын баары террорист болуп саналатынын атап өттү. Аселим Калкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Акыркек телеарнасы Астанадан. Каралы каңтарга бир жыл толду. Парламентте кузурлу орган башчылары каңтар трагедиясы боюнча тергөө барысын баяндаса, президент пен премьер-министр мешитке барып, каңтарда курбан болгондарга Куран багыштады. Каралы каңтарда каза болгондордун саны 238 адамды курайды. Прокуратуранын дереги боюнча анын 41 бурун сотталган, ал 67 адам шабуулдаушы, 142 төтөнчү жагдай менен антитеррористтик операция режимин бузуучулар, 4 адам башка да кылмыштар жасоо барысында көз жумган. Ак орданын кабарлауынша, бүгүн мамлекет башчысы Касым Жомарт Токаев Астанадагы Азирет Султан мешитине барып, бир жыл бурун каңтар кактыгысында кайтыш болгондордун рухуна Куран багыштады. Muhammedur Resulullah deyip etken barışa Müslümanlar kula bakıştayımız. Yeni de arnaya, osu otanımız için, yerimiz için, sayesi kulun sürgünlerde kayıtsız bulan, soğuslarda, aşarşılıklarda kayıtsız bulan barışa ata babalarımızın arvağına bakıştayımız. Ал өкмөт башчысы Алихан Смайлов шаһардагы Абу Насыр Аль-Фараби мешитине барып, каңтар курбандарына дуа багыштап, курбан шалды. Жалпы каңтар окуясы боюнча 5300 кылмыштык иш козголуп, 1221 адамга катышты исти соттор карап, сонун 1205-и сотталды. Өткөн жылы каңтар окуясына катышкандар боюнча рахымшылык жасалып, 1000ден аса адам осуган кол жеткизди. Азыр прокуратура 315 адамга катышты 127 иш тергелип жатканын маалымдады. Аселим Калкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Акыркек телеарнасы Астанадан. Казакстанда атом электр станциясын ким салады? Өкмөт бул суракка көп жылдан бери накты жооп айта албай келеди. Жалпы элде атом электр станциясын салуу маселеси соңгу 10 жылда күн тартибинен түскөн эмес. Бирок накты чечим чыкпады. Энергетика министри Болат Акшолактын айтуунча, биздин эл 4 мердигер компания боюнча таңдоо жүргүзүп жатыр. Казахстанда атом электр станциясын салуу маселесине әлі нүкте қойылған жоқ. Соңғы 10 жылдың еншісіндегі бұл сұраққа үкіметтегілердің өзі де жауап айта алмауда. Бірақ оның салынатын орны белгіленіп қойды. Ендігі мәселе ядролық реакторды салатын шетелдік компанияны анықтау керек. Үкімет 4 мердігер компания бойынша таңдау жүргізіп жатқан көрінеді. Оның ішінде қытайлық, кореялық, ресейлік және француздық компаниялар бар. 4 страны, то есть еще раз повторюсь. Біздің ел 4 мердігер компания бойынша таңдау жүргізіп жатыр. Олар қытайлық CNNC, кореялық KNNP, ресейлік Росатом және француздық EDF. Мен шенеунік ретінде олардың қайсысын таңдайтынымды айта алмаймын. Елімізге не керек екенін таңдауымыз керек. Бұл сұрақты кешенді түрде таңдауымыз керек. Бізге ең алдымен станцияны салудағы маңызды мәселе қауіпсіздік. Оның ішінде кадр да бар. Бізге өте көп кадр керек. Министрдің айтуынша, атом электр станциясын Алматы облысының Жамбыл ауданында салу ұсынылған. Қазақстан 2009 жылдан бері табиғи уран көлемі бойынша әлемде бірінші орында тұр. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 21,6 мың тонна көлемінде уран өндірілген. Аселим Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Акыркек телеарнасы Астанадан. 2022 жылғы қаңтар оқиғасы кезінде 17 ақтөбелік полицей зардап шеккен болатын. Ақтөбелік учаскелік инспектор көрсеткен ерлігі үшін 2-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталды. Құқық қорғау қызметкерлерінің мақтанышы, митингшілер тарапынан арандатушылыққа бой алдырмаған жас офицер
әлеуметтік желілерде танымал болған еді. Ереуілгесінде құқықтық тәртіпті сақтаған батырлар жайлы тілшіміздер қатысын. Өткен жылы 5-ші қаңтарда 1000-ға жуық тәртіпсіздікке қатысушы қоршауларды бұзып өткен болатын. Фойедегі терезелерді сындырып, облыс әкімдігінің ғимаратына кіріп, бәрін қиратты. Жалпы шығын 300 миллион теңгені құрады. Полиция 11 адамды ұстады. Көшедегі бейнебақылау камераларына көліктердің кірпіштерді тасымалдаған сәті түсіп қалған. Тәртіп бұзушылар кейін осы кірпіштерді тәртіп сақшыларына лақтырған. Осындай көліктерді тоқтатамын деп учаскелік инспектор Данияр Сейдуллин зардап шекті. Көрсеткен ерлігі үшін ол 2-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталды. Көп халықтың ортасынан Лада 14 маркалы машинасы, адамның ішінде отырған жаңадай бетәлпет көрінбейді, яғни сол жылдамдықпен келіп маған қарама-қарсы келіп қалды. Мен ол уақытта менде мүмкіншілік болған жоқ, қашып үлгеретіндей машина соғып, кейін астына түсіп қалып, өтіп кетті машина. Жедел жәрдемге жеткізіп, Ақтөбе қалалық емханасына апарды. Сол күндері әскери қызметші Олан Мырзабайдың бейнесі де бүкіл елге танымал болды. Әріптестерімен бірге ол облыс әкімдігінің маңында қоршаудың алдыңғы қатарында болған. Әлеуметтік желілерде оны ереуілшілер өздеріне қосылуға көндіргісі келген. Алайда жас офицер арандатушылыққа көнбей, қасқайып тұрып қызметін атқарды. Оның осы сәттегі видеосы желіде желдей есті. Здравствуйте. Вы один приказал, а мы тебе всем народом просим. Я понимаю. Если я... Будь любезен, если ты понимаешь. Я могу с вами стать. Сейчас я не могу. Почему? Сейчас не могу. Что тебе мешает? Мешает приказ. Психологический давка дейді, сон жасап. Тырысты. Бірақ та олардың ойларынан өтіп кетті. Көнген жоқсыздар. Иә. Аха. Не деп қайтардыңыздар оларды? Енді бұйрық деп қайтардық. Қазір сол жүрміз танымал болып. Сол видео осылай елдің арасында тарайды деп ойладыңыз ба? Мен ол видеоны түсіріп жатқан кезде көргенде де жоқпын, байқағанда да жоқпын. Қаңтар оқиғасы кезінде қалада 300-ге жуық ақтөбелік әскери қызметші қоғамдық тәртіпті күзетті. 4 адам жарақат алды. Олардың барлығы жауынгерлік қарусыз болған. Тек өзін өзі қорғауға арналған сауыт-саймандар, шлемдер, қалқандар және резеңке таяқшалар. Үлкен шиеленіске қарамастан сарбаздар өз міндеттерін абыроймен орындады және антына адал болды. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК қыркүйек телеарнасы Ақтөбеден. Ақтөбеде жан түршігерлік қайғылы өлім орын алды. 37 жастағы әйелді қоқыс таситын көліктің құлаған манипуляторы жаншып кетті. Марқұмның артында 3 бала жетім қалды. Төтенше жағдай қаладағы тұрғын үй аулалардың бірінде болған. Қайғылы оқиғаға не себеп болды? Қауіпсіздіктің сақталмауына кім жауап береді? Айдос Мәлікұлы тарқатып айтсын. Бұл кадрлар төтенше жағдайдан кейінгі алғашқы минуттарда түсірілген. Белгілі болғандай, резервуарлардың жанындағы қоқысты тазалап жүрген жұмысшыға салмағы 5 тоннаға жуық темір манипулятор құлаған. Зардап шеккен адам алған жарақаттары салдарынан ауруханада қайтыс болды. Қар жауып тұр далада. Біз тұрмыз, ұрамай көміз. Бұл Гүлден Ағитаеваның ауысымға шықпас бұрын әпкесіне жіберген соңғы видеосы. Қоқыс шығаратын компанияда жүктеуші болып жұмыс істегеніне 4 ай ғана болыпты. Қазір осы оқиға бойынша техниканың көтеру механизмінің бұзылу себебін анықтауда. Барлық машиналар міндетті түрде техникалық тексеруден өтеді. Құжаттар бар. Бұл жерде көтергіш манипулятор істен шыққан немесе сынған. Қазір комиссия құрылып тексеру жүргізілуде. Біздің тарапымыздан сақтандыру компаниясына өтініш берілді. Өйткені біздің барлық қызметкерлеріміз сақтандырылған. Барлығын жан-жақты тексеріп, марқұмның отбасына қолдау білдіреміз. Оқиғаның мән-жайы полицияда тексеріледі. Барлық кінәлілер қылмыста жауапкершілікке тартылады. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 156 бабы 3-ші бөлігімен еңбекті қорғау ережелерін бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Қаза тапқан марқұмның отбасына 2 миллион теңге көлемінде материалдық көмек төленді. 3 бала асыраушысыз жетім қалды. Осыдан 10 жыл бұрын отбасы әкелерінен айырылыпты. Үйдің үлкен қызы медициналық колледжде ақылы бөлімде оқиды екен. Ал 2 ұлы әлі мектеп оқушылары. Бүгін сіңілімді жерледік. Я мастер, я механик, я водитель, кешірім сұраған жоқ. Сол себептен не білесі организация, мастер, водитель, механик өз жасаларын алса екен деп.
Гүлден айына 130 000 теңге айлық алыпты. Отбасы жалдамалы пәтерде тұрады. Ол тәжірибелі жұмысшы болған және әр қашан қауіпсіздік ережелерін сақтап жүретін дейді туыстары. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Атырауда тұрғындардан 40 миллион теңгеден астам қаржы жинап алған Мегамозг оқу орталығының үстінен іс қозғалды. Себебі кәсіпкер келісім шарттағы міндетін дұрыс орындамаған. Наразы топ бизнес иесі ақшамызды қайтарсын, не болмаса сотталсын деген талап қойып отыр. Толығырақ әріптесім Эльвира Рақымжанқызы тарқатсын. Жиналған бұл атананың әрқайсы жарнамасы желіні жарған орталыққа 200-400 мың теңге көлемінде ақша төлеген. Балаларын қосымша сабаққа бергендер жарты жылдың төлемін алдын ала аударыпты. Қаржыны қалтасына басқан кәсіпкер білім алушылардың кейбіріне жөнді сабақ үйретпеген болса, кейбір оқушылар орталыққа мүлдем бармаған көрінеді. Бізге енді ақшамызды қайырсын, басқа жерге, учебный центрларға, оқу орталығына балдарымызды бердік. Действительно, сабақ оқытып атыр қазір. Жақсы етіп оқытып атыр. Енді бұл деген бір топ, бір кісі іс емес қой, бұлар деген целый бір топ өздері. Договорды бір кісі жасайды, ақшаны екінші кісіге аударады, например. Ал өзінің бәлен раз біздер ана директорын шақырттық, директор жоқ, за границей деп мына қыздар айта береді. Қайтарамыз деп әлгінге деңге аты, әлі жоқ ақша. Орталыққа бас аяғы 200 атана алданған, арасында сол мақсатта несие алғандар да бар. Да, ип Аслай Адибетова, Аслай Ерганатын дейтін кісі ақшамен жинап алып, қашып кетіп отыр былай қарап отқанда. Білеймін, ақша жинап алып отыр. Мен мысалы көпбалалы атанамын, тоже 200 жұмыстаймын, маған менде ерігіп жүрген ештеңем жоқ. Кредит алып, солай соған ақша бердік, например. 100 мыңнан бастап 400 бірдеме мыңға дейін жинап отыр бәрі деген. Сол ақшаны қайтара алмай отыр мысалы. Енді бізге ақшасын қайтарсын, немесе сотталсын, сотталатын болса. Кәсіпкермен тілдесіп, мән-жайды өзінен анықтағымыз келді. Алайда орталық қызметкерлердің бірі бізді кіргізуден бас тартып, есікті тарс жапты. Наразы топ құзырлы органдарға арызданған, қазір тергеу жүріп жатыр. Аталған арызда қалалық прокуратурасының зерделу барысында алаяқтық қылмыс белгілі бар екені анықталды. Аталған арыздар Атырау қалалық полиция басқармасына жолданып, қазіргі уақытта қылмыс кодексінің 190 бабының 3-ші бөлігі 3-ші тармағы бойынша, яғни алаяқтық фактісі бойынша қылмыс ісі тіркелді. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалы жүргізілуде. Жауаптылардың кінәлі не кінәсіз екендігін прокуратура анықтайды. Ал алданған ата-аналар проблема жолы жабылмай, ақшамызды қайтарып аламыз деген үмітте. Айта кетейік, Мегамозг орталығының жарнамасы әлеуметтік желіде әлі қызу. Мекеме өз жұмысын өткен жылы бастаған. Тұрғындардың сөзінше, бизнес иесі қарызға белшесінен батқанымен қоймай, орталық филиалдарын аудандардан да ашуға ниетті. Эльвира Рахымжанқызы, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан. Өңірде бүгін түннен бастап ауа температурасы төмендейді. Бұл туралы синоптиктер болжам жасап отыр. Коммуналдықтардың мәліметінше облыс орталығындағы еріген қар суы мен жаңбыр суын сорғызу жұмыстары аяқтала келген. Қыс бойына шаһар аумағында 4 қар шығару полигоны жұмыс жасайды. Бүгінгі түнгі уақытта облыс аумағында қар күтіледі. Әзірге қала аумағынан шығарылған Ағылпа телеорталық аумағындағы полигонға тасымалданатын болады. Есіріңе сала кетеміз, бұған дейін тұрғындар наразылығына байланысты телеорталықтағы полигон уақытша жабылған еді. Енді коммуналдықтар алдымен шаһар аумағы жақын аудандағы полигонды пайдаланатын болады. Өйткені өзге аудандардағы қар шығару орындары алыс болғандықтан бұл орын тиімді көрінеді. Қазір су сору жұмыстары күндізгі ауысымда 10 вакуум машина жұмыс жасауда, су соруға арналған. Бір Андижанец, 4 полигомочный машина, подвоз воды. Түнгі ауысымда да сол уақытта жұмыстанудамыз. 10 вакуумдық машина. Бүгінгі күні Орал қаласында жаңа жыл алдында жауған қардың қайта еруіне орай көшелерде жиналған суларды сору жұмыстары жалғасуда. Осыған дейін 10 мың текше метр су сорылыпты. 350 адам мен 100 техника қысқы жұмыстарға тартылатын болады. Ал синоптиктер алдағы бірер күнде ауа температурасы -30 градусқа дейін төмендейді дейді. Күндіз 20-25 облыстың сол оңтүстік батыс аумағында 15 градус аязға дейін сынап бағансын көрсетеді. Биылғы қыс маусымда қала аумағында 17 мм жауын шашын түскен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5 есеге аз. Жалпы жауын шашының желтоқсандағы нормалық көрсеткіші 29 мм болуы тиіс көрінеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласындағы нөмірі 47-ші жалпы орта білім беретін мектебіне Қазақстан Республикасының халық жазушысы ақын Қадыр Мырзалиннің есімі берілді. Ақынның туған күніне орай есімін иеленген мектепте барельеф ашылып, әдеби кеш ұйымдастырылды. Толығырақ алдағы сюжетте.
Bilim yasının kreberisine ilingen Барелевті қала әкімінің орынбасары Мирбулат Нұржанов пен ақын есімінің мектепке берілуіне зор үлес қосқан Қазақстан жазушылар одағы Батыс Қазақстан облысы филиалының төрағасы Қадыр Мырзалы атындағы мәдениет және өнер орталығының директоры Бауыржан Қалиұлы ашты. Қала басшысының орынбасары Мирбулат Нұржанов мектеп ұжымын білім ясына Қадыр Мырзалының есімінің берілуімен ресми түрде құттықтады. Осы шара құтты болсын. Енді Қадыр Мырзалы ол тек біздің қаламызға емес, облысымызға емес, бүкіл қазақ еліне белгілі тұлға. Бәрі біледі, сыйлайды, ақын өлеңдерін жер-жерде жырлайды. Өздеріңіз де білесіздер, көп гимнде авторы болды, көптеген елден жерде мақтайтын, елді алға тартатын өзінің нақыл сөздері бар. Оны бүлдіршіндеріміз күнделікті сабақтарда да оқу әдістерінде де қолданып жүр. Ақын журналист Бауыржан Қалиұлы бүгінде Қадыр Мырзалының есімі еліміздегі 5-ші мектепке беріліп отырған. Оның екеуі Астана қаласында болса, үшеуі Батыс Қазақстан облысында екен атап өтті. Сонымен қатар болашақта әр өңірде ақын атындағы көше, оқу орындары, орталықтардың көбейе түсуі артына өшпес мұра қалдырған тұлға ғұмырының ұзақ жасауына себепші болатынын жеткізді. Ұлттың ақыны деген деңгейге жеткен Қадекеңнің бүгін дүнияға келген күні, яғни 88 жасқа толар еді. Қадыр ағамыз дәл осы қаңтар айында дүниеге келіп, қаңтардың 24 күні дүниеден озды 2011 жылы. Мынау сол туған күніне орай ашылып жатқан отырған кеуде мүсіні тарихи сәт деп айтуға болады. Былтыр мынау Қадыр атындағы орталығының атсалысуымен және Қазақстан жазушылар одағы Батыс Қазақстан облыстық филиалының ұсынысымен арнайы хат жазылып осы мектепке есім беруге жұмыстанған болатынбыз. Сол ісіміз нәтижелі болып Қадекеңнің есімін иеленді. Мен ойлаймын, жалпы Қадекеңнің есімі екінші өмірі ұзақ жалғасады деп. Орал халық білім беру бөлімінің басшысы Ақжарқын Темірханова халықтың қасиетті жерінің көркемдігін келешек ұрпаққа көркем тілмен жеткізген ұлы ақынның есімінің мектепке берілуінің аса маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ мектептің педагогикалық ұжымына әр сабақты Қадыр Мырзалының даналық сөздерімен бастауды дәстүрге айналдыруды ұсынды. Айта кетейік, 47-ші жалпы білім беретін орта мектебі 2015 жылы ашылған болатын. Бүгінде 2400 оқушы білім алуда, 200 педагог қызмет етеді. Мектеп басшысы Нұрлан Саттықов атап өткендей, ұлы ақынның есімінің берілуі мектепке зор сенім мен жауапкершілікті жүктейді. Болашақта білім ясында ақын атындағы музей ұйымдастыру, кабинет ашу жоспарлануда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тарататын ТДК 42 арнасы әр үйдің төрінде қосулы болсын. Амандықта жүздескенше.